Сәлем, құрметті менің оқырмандарым. Сіздермен Әсем Нұр. Бүгін біздер зат есім туралы айтатын боламыз. Зат есім, заттың, құбылыстың атын білдіріп, кім не деген сұраққа жауап беретін сөз табы. Зат есімнің түрлері: негізгі, туынды, дара, күрделі, жалпы, жалқы, деректі және дерексіз зат есімдер болып бөлінеді. Зат есім тұлғасына қарай негізгі зат есім және туынды зат есім болып бөлінеді. Негізгі зат есім дегеніміз бөлшектеуге келмейтін түбір зат есімдер. Мысалы, у, ат, ант, бата деген сөздер. Туынды зат есім зат есімнен басқа сөз таптарынан жұрнақ арқылы жасалатын зат есімдер. Мысалы, білім, достық, боран, құдық деген сөздер. Зат есімдер құрамына қарай дара және күрделі болып бөлінеді. Дара зат есім дегеніміз бір ғана түбірден тұрады. От, қант, оқушы деген сөздер. Күрделі зат есім дегеніміз кемінде екі сөзден тұрады. Мысалы, кемпір қосақ, ата-ана, қаз-му. Жалпы және жекелей аталуына байланысты жалпы зат есім және жалқы зат есім болып бөлінеді. Жалпы зат есім дегеніміз бір тектес заттардың жалпы атауы. Мысалы, кісі, өзен, тау деген сөздер. Жалқы зат есім дегеніміз бір тектес заттардың өз ішіндегі жекелей атауы. Мысалы, Асан, Ертіс, Алтай. Мағынасына қарай зат есімдер деректі және дерексіз болып бөлінеді. Деректі зат есім дегеніміз қолмен ұстап, көзбен көруге болатын, нақтылап тануға болатын зат атаулары деректі зат есім деп аталады. Мысалы, мектеп, қағаз, ағаш, қалам, тағы да басқа. Дерексіз зат есім дегеніміз көзге көрінбегенмен адамның ойлау нәтижесінде ғана танылатын құбылыс, ұғым атаулары дерексіз зат есімдер деп аталады. Мысалы, адамгершілік, қуаныш, парасат, тағы да басқа. Зат есім туралы тағы да толығырақ айтатын боламыз. Назар қойып тыңдағандарыңызға үлкен рахмет. Каналға тіркеліп, лүпіл басып, комментарий қалдырайық. Сіздермен болған Әсем Нұр.